Қысқасын айтқанда, ішім пісті. Ол күннің бір неңесі болды. Мен үйде ұйықтап жатырдым. Bir кезде будильник соғылды. Сағатқа қарасам 12 болып қалыпты. Бүгін что-то ерте ояныппын. Бүгінге жалпы өзіне план. Дәптерімді ашсам бүгінге планым жоқ екен. Не істерімді білмей мен бірден досыма соқтым. Досыма далаға шығасың ба деді. Ол иә деп маған келді. Бастамасы жаман емес. Біз екеуміз далада жүрдік. Әрі жүрдік, бері жүрдік. Ішім конкретно пісті. Тек қана ішім емес, үйімдегі тамақ пісті. Досым екеуміз тамақ жеп алдық. Мен оған іш пысқанда не істеу керек деп сұрадым. Ол маған тұз жалау керек деді. Біртүрлі емес пе? Хотя көріп қарау керек еді. Мен тұзға қарадым. Тұз маған қарады. Екеуміз бір-бірімізге тікелей көз үзбей қарап тұрдық. Бірінші қадамды мен жасадым. Шашкы мен бір жүйем. Бірінші қадам мен жасадым. Тұрдым, жүрдім, алдым, қолыма септім. Ал досыма бәрібір. Мен тұзды жалап көрдім. Нормально, но маған керек емес екен. Әлі де ішім пісіп жатыр. Сөйтіп жүріп досыма компьютерлік клубқа барайық деп ұсындым. Бардық. Екеуміз CS:GO ойнауды шештік. Қазір көңіл күйімді көтеремін ау деп ойладым. Бірақ досым мені ұтай берді. Бірлеп, екіні тұтты. Қой мынау бас ауыртады екен көңіл күйді көтерудің орнына. Мен қатты бақырдым. Соң кесірінен мені компьютерлік клубтан шығарып жіберді. Досым компьютерлік клубтан шығып маған күле бастады. Тұз жалағаным дұрыс болған еді. Қысқасын айтқанда, ішім пісті.